Өмір ғажап каналына қош келдіңіздер. Лайк басып тіркелуді ұмытпаңыздар. Жас келінге және қыздарға арналған баталар. Жас келіннің қонған жері құтты қоныс тұғыр болсын, біреуі шал, бірі кемпір, қоса ағарған ғұмыр болсын. Балапанмен, балақанмен, бесік іші жыбыр болсын, құлын тайдың асырымен, оттың басы дүбір болсын. Сүйіспендік махаббатпен, тәтті күлкі бала бағып, мол қызықтан ығыр болсын. Кәрілерге мейірімді, келіндерге әдеп болсын. Ата күту, ана бағу, ата жолы әдет болсын. Әумин. Әмин десең міне бата, қолдасын Қыдыр ата, қыдырым қияласын, періштең ұяласын. Ел шеті жаусыз болсын, қолың берекелі болсын, жүрген жерің мерекелі болсын, артқаның түйе болсын, сауғаның бие болсын, кергенің көген болсын, айтқаның өлең болсын, кигенің құлпы болсын, мінгенің жылқы болсын, ырысың тасып жүрсін, абыройың асып жүрсін, дұшпандарың сасып жүрсін. Өркенді болыңдар, өмірлі болыңдар, мәңгі осындай көңілді болыңдар. Әумин. Өлмес өнер берсін, ән жыр өлең берсін, теңдессіз дарын берсін, ізгіліктің бәрін берсін, талдай бой берсін, таудай ой берсін, жаздай жамал берсін, оттай жанар берсін. Әумин.